түркістан қаласында нұр орда мектебі салынады аталған бастама бойынша түркістан облысының әкімі инвесторлармен кездесіп жобаны талқылады Алда уақытта түркістан қаласында мың оқушыға арналған үлкен мектеп салынбақшы сонымен бірге 400 орындық жатақхана мен 320 орындық бал да бой көтермек облыс әкімі білім саласына инвестиция де деушілерге қолдау болатынын жеткізді түркістан облысының әкімі дархан сатып алды жауапты басшыларға аталған жобаға қажетті құжаттар мен мәселелерді жан жақты қарау жөнде тапсырма берді сонымен бірге инвесторға ауылдарда сапалы білім ұяларын ашу білім саласынан өзге де инвестициялық жобаларға қаржы салуға әріптестікті нығайту жөнінде ұсынысын жеткізді Строй жауап жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы инвестор ғабид Мамат Раимов аталған жобаның жоспары мен қаражаты дайын екенін егер бір бірқатар ұйымдастыру жұмыстар реттесе, құрылысты келесі жылы бастайтынын айтты білім инновация халықаралық қоғамдық қорының президенті дархан өте осы қорға қарасты лицейлер мен нұр орда жекеменшік мектептерінің артықшылықтары мен мүмкіндіктер туралы баяндады бүгінде білім инновация халықаралық қоғамдық қор құрамында 30 мектеп лицейі бар мың жеті жүзге жуық мұғалім білім береді өткен оқу жылында мың тоғыз жүз алпыс тоғыз түлектің мың бір гранттарға ие болды түркістаннан қалмыр қалмырзақызы асылбек мансұрхан жаңалықтар